Үндістан астанасы Дели қаласында ауаның ластануы қалыпты деңгейден 18 есе асып кетті. Жағдайдың күрт нашарлауына Дивали фестивалиндегі от шашудан шыққан түтін себеп. Дивали үндістердің көшеге шығып, петардамен от шашу шашып тойлайтын мейрамы. Билік жарылғыш заттарды сатуға тыйым салғанмен, халық бұл мейрамды от шашумен тойлауын тоқтатар емес. Қазір осы жағдайға байланысты тұрғындарға үйден шықпауға кеңес берілді. Ал 2016 жылы Дивалиден кейінгі ауа ластануының көрсеткіші нормадан 48 есе көп болған. Менің көзім құдды бір чили бұрышы кіріп кеткендей ашып тұр, әзірдем алып тұрмын. Дегенмен жоғарғы соттың тыйымынан кейін бұйылғы көрсеткіш 4 есе төмен деген. Бірақ жергілікті тұрғындарға мұндай ауамен демалу мүмкін емес.